Мейірбек, Жазылмайды ғой. Қалай Қалай істеуге істеуге болатынын болатынын немесе қалай скачать қосуға ететінін көрсетші. Болатынын айтшы. Стоп, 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 болды, көрсетем. Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге Мейірбек. Бүгінгі видеомызда қалай мод қосу жайлы айтатын боламыз. В общем, сендер лайктарыңды басыңдар, арнаға жазылыңдар, ал мен көрсете берейін. В общем, бізде осындай жақта «Настройки» деген болады. Алдымен модты қосып алып келген кезде, Гуглдан тартып алып та, мысалы, или біреуден көріп па, одан кейін настройкаға кіріп, «Глобальный ресурсқа» кіріп, осылай активировать етіп аласыңдар. Оны көбісің білесіңдер, көбісің білмейсіңдер, мен білмейтіндерге айтып жатырмын. Одан кейін маңыздысы, көбісі осы жерден шатасатын сияқты. Оны мирға қосқан кезде, мысалы, осы жақта осылай активировать етіп алады адам деген, иә, осылай. Бірақ оның қосылуы үшін, істеуі үшін осы жақтан қосатын заттары болады, иә. Мысалы да, қазір мен сендерге новыйдан мир ашып көрсетіп жіберейін. Мысалы, біздер деген модты қоспас бұрын творческий, анау мынау қосып аламыз соларды. В общем, одан кейін мына пәске түсе берді, мыналардың қажеті жоқ. Мынау эксперименттің бәрін қосып шығамыз. В общем, мына жердегі, міне, осылай қосып шыққан соң бәрін Education Edition дегенді де қосамыз, и все. Қалғаны қатысы жоқ, модқа қатысы жоқ қалған. Тек қана экспериментальный нәрсемен Education Editionді қоссаңдар болды. Ал енді мына жақтан кәдімгідей модты қоса бересіңдер өздерің қалағандай. Менде, мысалы, осы мод, иә, осыны көрсетіп жіберейін сендерге. Че-то анау жаңадан қосып алып келген мод істемейтін сияқты. И мына жақта дұрыс қосылды, бәрі нормальный. Енді қазір қосып көреміз. Ал қосылды. В общем, бұл деген мен өзім жасаған мод, өте керемет. Өзім скиннан жасадым, NPC жасадым десек болады. Міне, қараңдар, осындай NPC, спаун NPC дейді, бірақ атын қоя алмадым че-то. Осындай мод жасадым, міне, қараңдар, тура өзіме. Достар, қалай, сендерге ұнай ма? Давайте дәл осы лайктарыңды басып тастаңдар, достар. Мынаны қараңдаршы, тура өзім кәдімгідей. Енді мен бұл модтың ссылкасын описаниеге қойып кетемін, если қоя алсам, тырысып көрем ғой енді. Содан кейін сендер қалағандарыңша менімен видео түсіре бересіңдер, иә. Ал жарайды, сендерге түсінікті болды деген ойдамын, достар, барынша түсіндірдім деген ойдамын. В общем, видеоның бас жағында көргендеріңдей, модты солай қосып көріңдер. Істемей жатса, онда сендердің версияларың сәйкес келмейді немесе мод, қалай десем болады, мод сендердің телефондарыңды көтермейді, иә. Түсіндіңдер ма? Сендердің телефондарың модты көтермейді, дәлірек айтсақ. В общем, мен осымен видеомды аяқтаймын. Сендерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, міндетті түрде лайктарыңды басып, арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. И мен видеомды аяқтаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.